Мәселе ұшығып кеткен соң Интерпресс ВК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі брифинг берді. Оқиғаның басы қасында болған қызметкерлердің барлығын жиып, болған жайттың анық қанығын жайып салды. Тіпті осы брифингке Шымкент қаласы мәслихатының депутаты Бақыт Қыдырбаевты да шақыртқан екен. Алайда Нұр Отан партиясының мүшесі бұл шақыртуда төбе көрсеткен жоқ. Әлеуметтік желіде Бақыт Қыдырбаевтың парақшасында шығарған мақаланы талқылау ретінде жалған емес екендігін көзін жеткізуге. Сол үшін ол кісіні бүгін осы мекен жайға шақырған болатын сағат 5-ке. Алайда ол кісі келмеді. Бюрода ол кісі мен ауырып келе жатып, ем қабылдап келе жатып, жолды көріп, жаным ашып кетіп, осы жерде кісілерге тазылаңдар деп айтқан болатын, сол кісілердің айтқанынан кейін бұл жер тазыланды деп өтірік информация беріп отыр. Ол кісі бұл жерге ем қабылдайтын болса, Гаскин жігіттермен бірге ем қабылдай ма, сонда түсінбедім мен оны. Полиция департаментінің технадзор келді, ескерту жасады. Бірақ олар келгенде уже таза болды. Өтірік айтып отыр бағанада. Мен келіп видеоны өзім түсіріп алғанмын дейді. Ол видеоны осы тұрғындар жіберген. Өзін таныстық мы депутат кісі? Жоқ. Өзін таныстырмады? Жоқ. Ол кісінің артынан біреу ұстап тұрмаса құлап кететін еді. Көшелер ластанғандықтан мен соған амалсыздан бардым. Ол кісі келген кезде уже жолды жолып су кеуіп жатқан еді ол кісі келген кезде. Он бірінде келді. Әлеуметтік желіде жарияланған видеосын өзің кім? Өзінікі емес, ол жеке тұрғындары түсірген. Ол видеоны түсіріп жүрген осы тұрғындар ма, әкімшіліктің ба адамдар? Ол кісі емес, ол түсірген кісі мен көріп тұр, ол кісілер мені. Осындағы адамдар. Ол депутат кісі түсірген жоқ оны. Ол түсірген жоқ, оны тұрды. Төрті күнгі видеоны ол адам түсірген жоқ, ол халықты алдап отыр. Жоғарғы Нұр Отан партиясының Астанадағы филиалына шағым жасаймыз. Таңертең, 5 күн таңертең өзім келіп, ерте көшеде жолдастар жалдап өзім, ол жердің бәрін илайыппын. Ол көшенің несі қонайын бер жаны үшін мен өзім жалдап. Бір машинаны суда таусылғанша су шаштырып өзім жудырдым. Оның басында жалдап өзім жудырдым мен басында. Төртіне бетон алдық. А 5 күні белгі ешқандай машина қамаз ішінен кірген жоқ 5 күні. Мен тап таза болып жатты бер. Тек қана төртіне ғана бетон алдық. Қамаз шығып кетті жерден лайлап нерде. Артынан тазалады. Ол кезде жоқ, ауырып ем қабылдап келе жаттым деді да, ішіп байқап қалдым деді. Егер ауыратын болса жанында Гаскин жігіттерін көмекшімен бірге ауыра ма ол кісі, түсінбедім мен. Сіздерге видеосын деді ма? Ол видео 4 күнгі видео. Мен түсірдім деп көрсетіп тұр оны. Фейсбук парақшасын жариялады. Ол бөрден ал, патрульмен шығысын, бәрі көрдім, тап тазап кеткен бөрден.